Мен телевидениені жақсы көрем. Телевидение маған көп нәрсені берді. Бірақ қазір бәрі интернетке кетіп жатыр. Сенің маған көмегің керек. Ол интернеттен жаңа жоба ашқалы жатыр. Сіз маған келіп менен көмек сұрап жатырсыз. Ал мен сізге дайректте жазған кезде неге жауап бермедіңіз? Шынымды айтсам, мен сол дайректті оқымайды екем. Тым болмаса, бір айнама, бір лайк болса да қойдыңыз ба? Лайк басу міндет емес шығар. Онда тұрған не бар? Сіз маған кеп менен көмек сұрап жатырсыз. Интернетке кіру үшін. Ал өзіңіз телевидениеде жүрген кезде неге мен тартпадыңыз? Ей! Мынауың қалай-қалай сөйлейді? 3 миллион подписчигім бар деп қара бұның кісі болып отырған. Мынау бізде кеңсе жиһаздары. Кешіріңіздер, қазір біз тез вайн түсіріп тастайық, сосын босатамыз.